Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Пришахтинск елді мекенінің тұрғындары ауданда бірде-бір мешіттің жоқтығына наразы. Тұрғындар 10 жылдан бері жастардың некесін қию, марқұмның жаназасын шығару үшін қалаға қатынауға мәжбүр. Бүгін Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде халықаралық ғылыми конференция басталды. Конференцияның қадірлі қонақтарының қатарында облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков те бар. Кеше қаламызда нөмірі 31-ші маршруттағы автобустың қатысуымен жол көлік оқиғасы орын алды. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Пришахтинск елді мекенінде азан шақыратын мешіт жоқ. 60 мың тұрғыны бар ауданның жұрты қоңыраулатып 4 шіркеу тұр, бірақ мұсылмандарға бірде-бір мешіттің жоқтығын айтып шағымдануда. Кесірінен жастар неке қиғызу үшінде қайтыс болған адамның жаназасын шығаруға да қалаға сабылады. Жердегі Алла үйіне жармаған халықпен тілшіміз тілдесіп қайтты. Пришахтинск елді мекенінің халқы аудандағы 4 шіркеудің әр қоңырауы соғылған сайын қызғана да қызыға да қараймыз дейді. Өйткені мұндағы жамағатқа бірде бір мешіт бұйырмай тұр. Олар тіпті шенеуніктердің әні-міні мешіт ашамыз деген бірде бір сөзіне иланбайды. Себебі бұл мәселе 10 жылдан бері айтылып келеді. Мәйітті қоятын жерде жоқ. Қаланың үйі тар. Бәрі мешітті қайда қоямыз? Анау қалаға апарамыз, Майқұдыққа апарамыз. Оның әркім қаражаты жетпейді ғой енді осы орында. Машина жалдап. Қазір Пришахтинскінің мұсылмандары некелерін қиғызу үшін де, қайтыс болған жақынның жаназасын шығару үшін де қалаға сабылады. Арнай имамдарды да Қарағандыдан шақыртады. Ал ол аз болса, ислам дініне бет бұрғысы келер жастарға мешіттің жоқтығы үлкен соққы дейді. Жастарымыз басқа ағымға кетіп жатыр. Оны неге кетеді? Ол білім тәлім алмайды. Сол ана үйде бір жиналады, мына үйде бір жиналады. Бір жиналысты отырсаң сұрайды, аға, мына жерден намазды қалай оқуға болады? Мен айтам, мешітке барып оқыңыздар. Неге далада оқысаңыздар, басқа неге кетіп қап, басқа жаққа кетесіңіздер? Сондықтан жастарымыз тәрбие алса, мына қарттар үйі болмайды. Роддомда жас балаларды тастап кетпейді. Жиналғандар осыдан 2 жыл бұрын ғана Асыл Ірге қоғамдық қорының қолдауымен мешіт үшін арнайы жер бөлінгенін айтады. Бірақ суы мен жарығын тарту мәселесін ақ жағалылар со бойы шешпей келеді екен. Соңғы нүктені я қоярын, я қоймасын халыққа түсіндіріп жатқан бір әкім жоқ дейді ашынған топ. Осы мәселемен біз енді акиматқа қаншама рет жаздық. Қабылдауына әкімнің облыстық та қалалық та қабылдауына кіруге ұмтылдық, хатпен шықтық, бірақ алайда басқа жауаптар келетті. Бізді дін істер басқармасына жібереді, немесе басқа отделдарға жібереді. Ал әшейінде уәдені үйіп төгіп Қарағандыға жаңа дала орталығын ашуды жоспарлаған шенділер бұл жолы ләммим де алмай отыр. Елге кеншілер аумағы құрылыстың нақ ортасы деп жария еткенімен мешіттің неге салынбай отырғанын түсіндіруге асықпады. Ал біздің арна әкімқаралардың жауабын назарда ұстап бір мәмілеге келгенін күтеді. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде 20 күннен кейін жаңа полиция қызметі өз жұмысын бастайды. Жаңадан құрылғалы жатқан жергілікті полиция қызметі қоғамдық тәртіпті күзету, жол қауіпсіздігін және тұрмыстық қылмысқа қарсы іс-қимыл жасау міндеттерін іске асырады. Оның құрылымына учаскелік инспекторлар, жол патрульдік, ювеналдық, табиғатты қорғау полициясы, әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау және арнайы қабылдау бөлімдері кіретін болады. Ішкі істер министрінің орынбасары Ерлан Тұрғынбаев жиналғандарды жергілікті полиция қызметінің функциясымен таныстырды. Оның құрамына барлық құқық қорғау органдарының өкілдері кіреді деді. Яғни құқық қорғаушылар, жол қауіпсіздігін қадағалаушылар, қоршаған ортаны қорғау органдарының қызметкерлерінің арасынан таңдалған 2000-нан астам тәртіп сақшысы аймағымыздың тыныштығын бақылауды күшейтеді. Соңғы жылдары ішкі істер органдары жүйесінде өзгерістер көп. Солардың бірі елбасының тапсырмасымен құрылып отырған жергілікті полиция қызметі. Бұл қызметтің мақсаты құқық бұзушылықтың алдын алып, қоғамдық тәртіпті сақтау. Барлық қызметкерлер өз іштеріңізден таңдап алынады, деді Ерлан Тұрғынбаев. Бұл жаңа жүйе әркімнің өзінің атқаратын функционалды міндеттері бар. Қоғамдық тәртіпті сақтауда бұл ерекше рөл атқарады. Облыстық әкімдікте өткен басқосуға аудан әкімдері, облыстық мәслихат депутаттарымен қатар ішкі істер органдарының өкілдері қатысты. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың 100 нақты қадам ұлт жоспарында құқық бұзушылықтың алдын алу, қоғамдық тәртіпті қадағалау үшін жергілікті полиция қызметін құру туралы тапсырма берді. Соған сәйкес жаңа жылдан бастап елімізде жергілікті полиция жұмысқа кіріседі. Осы арқылы біз аймақтағы тәртіпті бақылап отыратын боламыз, деді облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков.
Біздің алдымызда үлкен жауапкершілікті жұмыс тұр. Оны дұрыс түсіну керек және уақытымыз бар. Сондықтан да тереңнен қарау керек. Аталмыш жаңа заң жобасы парламенттің қос палатасы бекіткенге дейін талқылауға түсті. Жергілікті полиция қызметін құру тәуелсіз мемлекеттер арасында жаңашылдық болып табылады. Құқық қорғау органдарындағы мұндай жүйені Америка Құрама Штаттары енгізген. Алдағы уақытта жаңа кадрлық тағайындауларды әкімшіліктер мен мәслихат жүзеге асыратын болады. Айта кетейік, жаңа қызметкерлер енді жылына 2 рет облыс әкімі мен облыстық мәслихат алдында есеп береді. Халық алдында да 1 жылда 1 рет есеп беруге міндетті болады. Заңнамаға енгізілген мұндай түзетулер аймақ басшыларының қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселелерінің жауапкершілігін арттыратын болады. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ғылым білім интеграциясы және өндіріс ұлт жоспарын іске асырудың негізі. Дәл осындай атаумен бүгін Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде халықаралық ғылыми конференция басталды. Академик Әбілқас Сағыновтың туғанына 100 жыл толуына орай ұйымдастырылған шараға облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков те қатысты. Халықаралық ғылыми конференцияға 600-ге жуық баяндамашылар қатысуда. Сағынов оқулары жұмысына еліміздің 100-ге жуық кәсіпорындары мен ұйымдарының өкілдері де келді. Шараға қатысушыларға академик Әбілқас Сағыновқа 100 жыл мерейтойлық медальдары табысталды. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков академик Әбілқас Сағыновтың тау-кен өндірісін дамытуға сіңірген еңбегін ерекше ықыласпен атап өтті. Оның айтуынша, бір кездері тау-кен институты жетекшілігінің көп жылдық еңбегі бүгінгі күні ғасырдан ғасырға жалғасып жатыр. Қарағанды қалалық мәслихатының депутаттары кеңесінің шешімімен ғылым және техника саласына, Қарағанды көмір бассейнінің дамуына және халық шаруашылығы үшін кадрлар даярлауға қосқан үлесі үшін Әбілқас Сағыновқа Қарағанды қаласының құрметті азаматы атағы берілді. Оның халық шаруашылығының, жоғарғы білім мен ғылымның дамуына сіңірген еңбегі үшін үкіметтік наградалармен марапатталды. Шараға қатысуға шақырылған құрметті қонақтар конференция ұйымдастырушыларына өз алғыстарын білдірді. Олардың пікірінше, бұндай ілкімді шаралар академиктің еңбек қызметі туралы көп білуге мүмкіндік тудырады және металлургия саласының дамуының жаңа инновациялық қыр-сырын ашуға көмектеседі. Конференция 2 күнге жалғасады. 11-ші желтоқсан күні шара қатысушылары бірнеше мәселелерді талқылайтын болады. Олардың арасында құрылыстық және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығындағы инновациялар, энергетикадағы технологиялар интеграциясы және телекоммуникациялар мен автоматтандыру секілді мәселелер де бар. Меруерт Балкиева, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Жолаушыларға лық толы қоғамдық көлік жол апатына ұшырады. Кеше сағат кешкі жетілер шамасында Майқұдыққа жол тартқан нөмірі 31-ші автобус жүргізушісі жол ережесін бұзған мектеп оқушысын аман алып қаламын деп рөлді жиекке бұрыпты. Восток 3 ықшамауданының маңындағы тас жолда бүлдіршін ақ жолағы жоқ жерден жүгіріп өтпек болыпты. Байқаусызда баланы қағып кетуден қашқан жүргізуші көлік тізгінін бір шетке бұрады. Ішінде жолаушы көп болғандықтан ешкім зардап шеккен жоқ. Тек бір жолаушының ауруханаға түскені мәлім. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Денсаулық сақтау саласының мамандары жергілікті билікпен бірлесіп, қаладағы гастарбайтерлерге туберкулез жайында түсіндіріп, тегін тексеруге шақырады. Себебі тіркеуде жоқ мигранттар кейде емханаға қаралмай, жұқпалы ауруға шалдыққанын өздері де сезбейтін көрінеді. Сол арқылы жергілікті тұрғындардың денсаулығына қауіп төндіруде. Елімізде жылына 300 мың мен 1 миллион аралығында еңбек мигранты келеді. Оларды тегін диагностикадан өткізу шарасын Project Hope халықаралық денсаулық сақтау ұйымы демеуші болмақ. Бұл ұйым Қарағанды облысында да туберкулезге қарсы 3 жылға жоспарланған іс-шаралар жүргізе бастапты. Қазір Қазақстан ішінде де жоғарылап отырғаны оны бәрімізге мәлім. Яғни шетелден, яғни басқа елдерден келген
осы ТМД елдерінен келген мигранттардың арасында да көбейіп отырғандығы баршылық. Туберкулезден сақтандыру шарасын бастаған ұйымның бірі Үміт үкіметтік емес ұйымы. Аталмыш бірлестіктің қызметкерлері базарлар мен құрылыс орындарын аралап, еңбек мигранттарына туберкулез ауруы туралы, одан емделу жолы жайлы насихат жұмыстарын 5 айдан бері жалғастырып келеді. Нәтижесінде 2000 еңбек мигрантына құлағдар етіп, 75-і тегін диагностикадан өткізіліпті. Туберкулез өте жұқпалы деп, бір науқас жылына 50-60 адамға құрт аяқшасын жұқтырады. Сондықтан аурудың алдын алу керек, ниет білдіріп жатқан еңбеккерлер көп, бірақ жұқпалы дертке шалдыққандары жоқ. Қазақстанда құрт ауруын жұқтырған 11458 адам бар. 2000 жылдан бері туберкулезбен ауыратын адамдар саны 9.5%-ға ел, ал дерттен қайтыс болған адамдар саны 16%-ға азайған. Гүлназия Мейірханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жастар арасында есірткі қолдану азаймай отыр. Дәрігер мамандар оның тигізер залалын айтып дабыл қағуда. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің жастар үйінде өз өміріңді өзің көркемде атты нашақорлыққа қарсы акция өтті. Бұл шара есірткінің жаңа түрлерін қолданудың алдын алуға бағытталған. Жастар арасында есірткіні қолдану азаяр емес. Десек те оның спайс, шылым қоспалар сынды түрлері басқа елдерден көптеп әкелінуде. Бүгінде облыс бойынша синтетикалық есірткіні бірнеше мыңнан аса адам қолданады. Аталмыш акция жастар арасында салауатты өмір салтын қалыптастыруға бағытталған. Цель сегодняшней нашей акции. Акция мақсаты жастарға есірткінің жаңа түрлерін айту, оларды қолданудың соны қайда апарып соқтыратынын ескерту. Мұндай шараларды бір жыл ішінде бірнеше рет өткіздік. Спорттық жарыстармен қатар оқу орындарында дәріс жүргізудеміз. Есірткіні алғаш рет тұтыну оңай болғанмен, одан арылу көп машақат тудырады. Егер нашақор өзінің тәуелді екенін сезініп, емделуді қолға алар болса, оны жазып шығу мүмкін болады деп отыр дәрігерлер. Алайда күш салып емдеуге бірнеше айлар немесе жылдар кетуі мүмкін. Нарколог мамандар есірткі тұтынудың залалын айтып дабыл қағып отыр. Көпшілік спайсты бір рет қолданамын, содан кейін ештеңе болмайды деп ойлайды. Жоқ, олай емес. Оны бір рет қана қолданудан кейін ол миыңыздың ақылдың кемуіне әкеп соқтырады. Миыңыздың қан тамырлары тартылып, оттегі бармайды. Уақыт өте келе жасушалар өлініп, шизофренияға алып келеді. Жастар наркотикалық заттарға тәуелді болып қалуын байқамай қалуы мүмкін. Акцияға қатысушылар студенттерге спайсты қолданбауды және салауатты өмір салтын сақтауға шақырды. И данная акция. Бұл акция өте маңызды. Көп ақпаратқа қанықтым. Жастар спортқа дейін қою керек деп ойлаймын. Және барлық залал тигізетін әдеттерден аулақ болған дұрыс. Жиын кезінде қатысушыларға есірткі түрлері мен олардың денсаулыққа тигізер әсері туралы бейнероликте көрсетілді. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Осман, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жайық Бектұров атындағы жасөспірімдер кітапханасында «Біз қазақстандықтармыз» атты фестиваль өтті. Оған қаламыздағы бірқатар колледждер мен жоғары оқу орындарының студенттері қатысты. Жас жеткіншектер азат елдің ұланы ретінде өлеңдер оқып, әндер шырқады. Жайық Бектұров атындағы жасөспірімдер кітапханасы жастардың жиі бас қосатын орталығына айналып келеді. Мұнда бүгін студенттердің қатысуымен тәуелсіздік мейрамына орай мерекелік шара ұйымдастырылды. Айтулы күнді ұлықтауға Қали Байжанов атындағы бірлестіктің өнерпаздары да келіп өнер көрсетті. Бүгін жастар өздерін ортаға салатындары өздерінің өлеңдерін шығарған, өздерінің билерін көрсетеді, әндерін. Жиын барысында 18 бен 24 жас аралығындағы жастар арасында өткізілген халықаралық сайыстың қорытындысы жарияланып, жеңімпаздар марапатталды. Оған Орал қаласындағы Хамза Есенжанов атындағы жасөспірімдер кітапханасының оқырмандары да атсалысқан. Бүгін олармен желілік байланыс орнатылып, өзара пікір алмасуға мүмкіндік туды. Ұлы жеңістің 70 жылдығына орай өткізілген байқауда қатысушылар тақырып аясын кеңінен ашу үшін бейнероликтер ұсынған. Арнайы тағайындалған әділ қазылар берілген жұмыстарды жіті қарастырған. Әр жұмысты қарастырып, стилистика жағынан, жаңа қандай деректерді қолданған, сосын әр бала кітапханада жұмыс істеді, архивтарға барып қолданып, сосын көптеген жаңағы дерек фильмдерді қарастырып, соған кірістіріп жасаған жұмыстардың презентация түрінде, ролик түрінде, соның бәрін тексеріп, қарап, салыстырып, бар жұмыстармен салыстырып қазіргі кезде. Соны қарап салыстырғаннан кейін жаңа орындарды бөліп жасағанбыз.
Бір жыл көлемде өткен жарысқа еліміздің әр түкпірінен 89 үміткер қатысуға өтініш беріпті. Олардың арасында Батыс Қазақстан облысының жастары ерекше белсенділік танытқан. Байқауға қатысуға өтініш бергендердің бірі Жанар Қозыбаева. Қаламыздағы мектептердің бірінде ұстаздық ететін ол, бұл шара арқылы соғысқа қатысқан атасының ерлігін танытуды мақсат етіпті. Өзімнің атамның майданнан қалған ашық хат ретінде видеороликтер конкурсына қатысып, бірінші орын жүлдегері атанып отырмын. Фестиваль барысында жасөспірімдер патриоттық әндер орындап, кейбірі өзінің еліне деген сүйіспеншілігін өлеңмен жеткізді. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында шағын ғылым академиясының 46-шы ғылыми практикалық конференциясы шеңберінде өткен мектеп оқушыларының екінші деңгейлі ғылыми зерттеу жұмыстары өз мәресіне жетті. Үш айға созылған жас таланттар мен дарындар байқауына аймағымыздан 500-ге жуық оқушы қатысты. Іргелі оқу орындарының оқытушылары төрелік еткен сайыста оқушылар компьютерлік графика мен техникалық шығармашылық байқау бойынша сынға түсті. Жәнібек Есірке бұндай байқауларға бірінші рет қатысып отырған жоқ. Бұл жолы жануарлар әлемінде байқауы бойынша бағын сынаған Жәнібек үшінші деңгейлі дипломға ие болған. Облыс бойынша жарияланған конкурсқа бір ай бойы дайындалған оқушы маймылдар туралы бейнеролик жасаған. Мен маймылдар жайлы видеоролик жасадым. Маймылдарды да сипаттадым. Маймылдар не жасайды, не жейді, соны айттым. Ол маған қиынға соққан жоқ, маған оңай болды. Техникалық шығармашылық байқаулары осыдан 3 ай бұрын жарияланған болатын. Облыс көлемі бойынша 500-ден астам мектеп оқушысы аталмыш конкурсқа қатысуға өтініш білдірген. Сайыс барысында қатысушыларға қойылған басты талап не жақсы, не жаман тақырыбы бойынша компьютерлік графика жасау, сондай-ақ жануарлар әлемінде атты компьютерлік презентациялар мен бейнероликтер көрсету болды. Аталмыш конкурсқа жас категориялары бойынша барлық сынып оқушылары да қатыса алды. Ішінде баланың өзі автор болды. Мысалы, кейбір жұмыстар болады, көшірме, ондайды білеміз, иә. Кейбір жұмыстар болады, баланың өзі қиялынан туындаған. Яғни, қаншалықты бала осы талаптарды шеберлікпен орындай алды, қаншалықты өзінің ұшқыр қиялымен орындай алды, және де өзінің шеберлігін көрсете алды. Сол талаптар бойынша жұмыстар іріктелінді. Техникалық шығармашылық байқау шарттары алдыңғы сайыстарға қарағанда біршама өзгерек болды. Екі кезеңнен тұратын конкурста талапкерлерге қойылған талап та қатаң болды. Себебі қазіргі кезде күнделікті тұрмысқа қажетті құрылғыларды ойлап табу, олардың қаншалықты деңгейде сұранысқа ие болатындығы күрделілігіне қарай таңдалынып алынды. Конкурс қорытындысы бойынша 17 бала бірінші дәрежелі марапатқа ие болды. Ал жалпы екі сайыстың нәтижесі бойынша 25 қатысушы бірінші деңгейлі дипломмен, 26 қатысушы екінші деңгейлі дипломмен, 42 қатысушы үшінші деңгейлі дипломмен марапатталды. Қалған қатысушыларға марапат қағаздары берілді. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.